Қош келдіңіз. Саламатсыз. Аха. Манас, е, есіміңіз? Е, есім Манас. Аха. Сон мен әңгімелестіңіздер? Е, кездесу болды. Қалай? Достықта кетті. Айта бер, айта бер. Жоқ, сен айта бер. Жоқ, айта бер. Жарайды. Кездесу болды. Кеше барып алып кеттім. Бізде кеше Валентина күні болғандықтан көп отыратын жерлер, заведениелер жабық, орын бос болмады, бүкіл жер забита болды. Из-за этого кішкене көп ізде қалдық, көп жүр қалдық, сосын бір жерді тауып, караокеда. Достарым бірдеңені тойлат жатқан, сол кезде барып, достарыммен таныстырайын деп, ортаға кішкене достарымды, дос қыздарды көрсетейін деп, Наргизаны барып таныстырдым, отырдық, көңіл көтердік, өлең айттық. Не деді достарыңыз? Ұнапты ма Наргизді? Иә, ешқандай. Наргизді? Бәрі ұнапты. Иә, кездесу болды. Ұсыныс жасады, бірінші жеке сөйлесіп отырған келе ма? Жоқ, осындай бізде бір өздерінің кішігірім бір атап өтетін отырысы бар екен, сол жаққа баруға қалай қарайсың деп. Иә, жарайды, барып қайтайық, танысып қайтайық деп. Сол бардық, таныстым, достар өте ақкөңіл. Жастары енді менен кіші болса, 97 болса да, әрқайсының көпсінің отбасы бар екен. Сосын сондай бәрі ақкөңіл, әңгімеге тартып, сөйлесіп, сөйтіп барынша тырысып, солай енді араластық, енді бәрі ұнады, бәрі жақсы. Манас, сонымен сол? Иә, сол басқа. Одан алдында, мысалы, заведениеге кірмей тұрып, давай екеуміз отыра тұрайық кішкене, бір-бірімізді жақсылап танып алайық деген сияқты айттық. Одан кейінде сөйлестік, мен үйге келдім, үйге келгеннен кейінде тағы бір сағат телефон арқылы сөйлестік. Сөйлесу... Наргиз қандай екен? Наргиз қандай екен болғанда, эфирдегі Наргиз бен эфирден тыс Наргиз, екеу екі бөлек маған эфирден тыс Наргиз. Көбірек ұнады. Әлде қайда көбірек ұнады. Қандай айырмашылық бар? Мен енді көп эфирді көрдім деп айта алмаймын, бірақ енді 3-4 эфирді басынан толық аяғына дейін көріп шықтым. Көбісін жаңа ойы, андай ұрысқақ дейді алымды. Сондай әңгімелер болды, бірақ енді өмірде вообще олай емес сияқты. Мүлдем ұрыспайды. Енді бірінші күн кездесті қой, ұрыс болған жоқ ешқандай. Ұрысатындай болған жоқ. Манас, ой, бұл Наргиз, сенің ойыңнан мана шығып жатыр ма? Қандай жігіт екен? Иә, мінезі жақсы, ақкөңіл, андай не жоқтан, мысалы, бірден кейбіреулерде болады ғой, кішкене келіспеушілік болса, жабайланып ұрысып кетеді, бірден айқайға басып кетеді деген сияқты. Бұл кісі сабырлы өте, өзінің ойын айтады, өзінің сөзін айтады, соңғы сөзін өзінен қалдырады, сол. Альмира? Иә, қош келдіңіз. Негізі, бізде Наргиз, ылғи да біз байқаймыз ғой, үміткер келген кезде, Наргиз ортаға шыққан кезде, өзі кездесудің барлығын айтып, не болғанын айтып, мүлдем жаңағыдай сөз бермей, кешенің өзіне байқадыңыздар ғой, сөз жаңағы сұрақ бермей қатысушыларға өз сөйлейтін. Енді қазір үндемей майысып, күліп отқанына қарағанда, жігіт ұнаған сияқты. Себебі, тағы да бір мысал келтіре кетейін, ылғи да үміткерлермен бір өздерінің үміткерін достары бір жиын той болып жатса, Наргиз мүлдем бармайтын. Немеге мен оның жаққа баруым керек, бірінші күн тембойлы, мен жеке кездесуім керек, кездеспесем құрсын деп ренжіп жүретін. Бірақ қазір біз не көріп отырмыз, бірге танысуға барған, кездесу біткеннен кейін де бір сағатты телефонмен сөйлескен, значит, жігіт ұнады деген сөз бізге ол өте қуанышты жағдай. Жігіт кәдімгідей бірінші күннен сындырды-ау деймін деп қоямын Наргизді. Енді лайым солай болғай деп, иә. Бірақ сәлі жас мәселесі кедергі еткен жоқ па, екеуіңе де мысалы, екі жас жарайды. Мен үшін бір кеде сондай болатын екі жас кіші жігіт, мен үшін кәдімгідей арамызда білініп тұрады мен үшін. Өздерінде қалай білінген жоқ па, саған мысалы үлкендігі оның кішілігі деген сияқты саған Наргиз. Сенен сұрап жатыр. Мен жауап берейін ба бірінші? Маған ешқандай білінген жоқ. Негізі өзің өмірде үлкен қыздармен жүрпін, 2-3 жас болсын, 4-5 жас болсын. Бір жас үлкен қызбен жүріп көрдім, бірақ жас, иә. Бұлай Наргиз енді, мына жерде үлкен көрінген мен, бұлай өмірде өзіме бір кішкентай қыз сияқты болып көрінді. Наргиз? Бір жас үлкен қызбен жүріп көрдім дедің ғой, иә? Менде басымда сондай оқиға болған енді. Ол қызбен
Екі жаққа кетудің себебі не болды? Оу, мектеп кезінде болған. Мектеп кезінде, бала кезде ма? Енді мен артық сұрағым жоқ, негізінде екеуді жаңа Альмираның сөзіне қосылам, Нариска толыққанды. Нариска дейді ғой, Наргиза. Ұнатып отқан сияқты негізінде. Толыққанды ұнатып отқан сияқты, енді ары таңыстық жалғастырып көріп жатса, бәрі жақсы болып кетеді. Шығар деп отырмын да. Ассаламу алейкум. Тағы да қош келдің. Кеше сен әңгіме барысында айттың ғой, мен еркін күреспен айналыстым деп. Сен КМС, МС алдың ба, неше жыл айналыстың, тренердің атың, мен де еркін күреспен айналысқан манежде. Манежде? Иә, Сақпаевада. Қобланды деген ағай болады, бізде танисың ба? Таныйм, иә. Иә, үлкен кісі, өте тәжірибелі бапкер. Сол кісінің қол астында 4-5 жылдай тренировка істедім. Тамаша, енді тағы да бір сұрағым бар еді. Сен қатты қабылдамай қой, қызық болып тұр да. Кеше мынада жарнама уақытында мен байқап қалдым, көрермендердің арасында екі жігіт па, бір жігіт отырды да. Сен таныстарың болып шықты ма, сен оларға қарап жаңа күліп бүйтіп ш-ш-ш деп не үшін олай істедің деймін да, бір ұят нәрсе ма осында келіп таныстық жасаған или сол әрекет? Ешқандай ұят нәрсе емес, просто мен өз өзімді ұстағаным оларға қалай күлкілі болды. Негізі өмірде сен бұндай емессің ба? Жоқ, мен өмірде кеше Наргиз ашықтаумын. Иә, мен мына жерде серьезный кішкене эфир бар, мысалы камера бар деген сияқты өз өзімді эфирдің алдында тік ұстауым керек. Ал былай өмірде мен ашықпын, өз өзімді мысалы ашылып Наргиза көрді кеше, біз қалай ойнаймын, күлемін деген сияқты, достарым біледі өзі. Эфирдің алдында ұстағаным оларға кішкене біртүрлі болады, өйткені эфирге бұрыннан онша көп шықпаған. Танымай қалды сені вообще. Иә, танымай қалды, короче. Болды. Түсінікті. Гүлше? Иә, Манас, қош келдіңіз. Рахмет көп. Наргизге бір сұрағым бар еді. Негізі қырсық бір айналдырса шыр айналдырады дейді ғой. Кеше өзім сұраған болатын, өнерге қатысыңыз бар ма дегенде, енді камераға үйренгенін, өнерге қатысы бар екенін айтып қалған болатын. Бірақ бұл жігіт Наргиздің көңілінен шығып отыр да, байқағанымша. Наргиза, сен осы талабыңды егер жігіт сенің көңілінен шығып жатса, ұнатып жатсаң, алып тастай аласың ба өнерге қатысы бар жанмен? Иә, мен талабымнан өнерге қатысы бар адам деген талап алынбайды. Егер мені жақсы көрсе, ол адам өзі өнерден шығады. Енді біздің байқағанымыз бойынша Манастың өнерге деген өзінің бір бөлек құштарлығы бар сияқты да, болашақта жалғастырғысы келетін сияқты, солай ма? Өнерді ма? Иә, жалпы мысалы. Өнер жолында жүрмін деп айта алмаймын мен негізі. Енді фильмдерге түстім деп айттыңыз ғой, болашақта ұсыныстар болып жатса, сіздің бас тартпайтыныңыз енді көрініп тұр әңгімеңізге байланысты. Сол үшін де Наргизаға мен сұрақ қойып отырмын да, сен ұнатып жатсаң болашақта. Жоқ, талап өзгермейді. Мен ойлаймын да, осындай нәрсені қалай кейде болады ғой, алдыңғы келген бір үміткер болды Ақтөбеден тоже. Жоқ, мен махаббатым үшін бас тартамай, мен актер боламын, үйтем бүйтем деп. Білмеймін, ер адам ақша табамын десе, ол қара жұмыс істесе де, ол өнерсіз ақ ақша табады. Біреулер сылтау қылады ғой, сол мен ақша табамын деп. Білмеймін, өзіне сұрақ көрек. Манас, сіз енді Наргизаның әңгімесін естіп отырсыз. Болашақта Наргиза болсын, басқа қыз болсын, болашақ жарыңыз осы өнерге ешқандай қатысың болмасын, өзің мамандығымен жұмыс істе десе, оған қалай қарайсыз? Ол тура сол сәт түскен кезде белгіленетін нәрсе ол. Оны жауап беремін. Түсінікті, жарайды. Ендеше Наргиз. Иә? Чешім? Қандай? Я жалғасады. Жалғасады. Керемет сәттілік, көріскенше.